Түркия азаматтары парламент сайлауынан күтпеген нәтиже шығып, билеуші партияның бір жола саяси үстемдік орната алмағанына, елде демократиялық алуан түрліліктің сақталғанына разы пікірлер айтып жатыр. Сайлау нәтижесі бойынша президент Тайып Эрдоғанның әділет пен даму партиясы күтпеген жерден бұрынғыдан әлдеқайда аз дауыс алып, елдегі секуляристер, ұлтшылдар мен күрттер саяси сахнада қайта бой көрсетті. Саламатсыздар ма? Көріп отырғандарыңыз азаттықтың жаһан жаңалықтары. Әдеттегідей әлемде және Қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтем. Сонымен дүйсенбі күні Түркияда бір күн бұрын өткен парламент сайлауының түпкілікті нәтижесі жария бола бастады. Соңғы 10 жылдан астам уақыт билік басынан түспей келе жатқан діни консервативтік көзқарасты азаматтар мен соңғы жылдары қатты өскен орта бизнес кластың қолдауына сүйенетін әділет пен даму партиясы осы жолы депутаттық мандаттың 3-тен 2-сін жеңіп алған жағдайда елде мүлдем басқа саяси ахуал туар еді. Ол жағдайда президент Тайып Эрдоған Түркиядағы билік жүйесін парламенттік басқарудан президенттік басқаруға референдум өткізбей-ақ өзгерте алар еді. Бірақ әділет пен даму бұл жолы 40% төңірегінде ғана дауыс жинады. Екінші орындағы Ататүрік жариялаған секуляризмді жақтаушы Республикашыл Халық партиясы 25%, Ұлтшыл әрекет партиясы 16,5%, ал елдегі күрттер қолдайтын Солшыл Халық демократиялық партиясы ойламаған жерден 13% дауыс жинап, жалпы саны 550 орынның 80 шақты депутат мандатын иеленді. Енді коалициялық үкімет құрылмақшы. Белгілі Хурриет газетінің бас редакторы Серкан Демирташ бұл сайлау тұтас бір дәуірдің аяқталғаны деп санайды. Ал Анкара тұрғындарының бірі: Түркияда алуан түрлі көзқарасты парламент болғанын қалаймын. Нәтиже өте жақсы, үмітім күшті дейді. Халық демократиялық партияның табысын тойлап жатқан Диар Бақырлықтардың бірі партияның 10%-дық межеден асып парламентке өткеніне разы. Адамшылық үшін, елді бейбітшілік орнату үшін керек еді бұл жеңіс, дейді Айсел есімді тұрғын. Сарапшылар Эрдоғанның биылға дейін 13 жыл ішінде елдің ең ықпалды саясаткері болғанын, сөйте тұра қоғамдық пікірді екіге бөлген тұлғаға айналғанын атап өтеді. Оның діни һәм этникалық ашылықтарға қатысты ұстанған қатаңдау саясаты бұл топтардың керісінше белсенді әрекетке көшіп саясат сахнасында қайта бой көрсетуіне түрткі болды деп санайтындар да бар. Ауғанстан астанасы Кабулда ондаған университет студенті көшеге шығып Мьянмадағы мұсылмандарға қатысты жасалып жатыр деп сипатталған қатыгез әрекеттерді айыптады. Мьянмалық рохинджа мұсылмандардың соңғы жылдары жаппай шетке көшу тенденциясы байқалады. Әлеуметтік желіде соңғы аптада тараған оларды елдегі буддист монахтар аяусыз қырып жатыр деген ақпарат пен суреттер қолдан жасалған болып шықты. Бірақ бұл мәлімет расталмаса да, Кабулдағы сияқты наразылық акцияларына түрткі болып жатыр. Ондаған Кабул университетінің студенті дүйсенбі күні үкіметтен Бирмадағы мұсылмандарға қатысты позициясын айқындауды сұрады. Ауғанстандық мұсылмандар соңғы аптада әлеуметтік желіде тараған Мьянмадағы рохинджалардың қырғыны деп сипатталған суреттер мен видеолардан соң оларға осылайша қолдау білдіріп жатыр. BBC-дің жазуынша, мьянмалық мұсылмандар көрген азап туралы жасанды видеолар мен суреттердің басым көпшілігі зілзаладан соңғы Қытайда, түрлі әлеуметтік қарсылық шаралары кезіндегі Үндістан мен Таиландта түсірілген болып шыққан. Маусымның 8 күні Тәжікстанның президенті Эмомали Рахмон Ауғанстан үкіметінің бас атқарушысы Абдулла Абдулламен кездесті. Тәжік президенті мен Ауған үкіметінің жетекшісі энергетика және жүк тасымалдау саласындағы екі жақты ынтымақтастық мәселелерін талқылаған. Эмомали Рахмон мен Абдулла Абдулла есірткі саудасы және терроризммен бірлесе күресуге қатысты мәміле жасаған. Жексенбі күні Молдова астанасында мыңдаған адам демонстрацияға шығып, намыс пен шындық атты азаматтық қозғалыстың қарсылық шарасына қатысты. Белсенділер биліктен мафия кландарын жойып, олигархиялық үкіметті таратуды талап етті. Еуропадағы мен тығыз интеграция жасауға бет бұра бастаған Молдованың азаматтық қоғамының соңғы жылдары саяси өмірге белсенді түрде араласқысы келетіні көрінеді. Намыс пен шындық атты қозғалыс Кишиневте ұйымдастырған мафия мен олигархияға қарсы шеруге мыңдаған адам қатысты. Тұрғындар елдің бірнеше банкіндегі дағдарысқа қатысты нақты саясаткерлерді кінәлап, оларды отставкаға кетуге шақырды. Нью-Йоркте театр саласының Оскары деп аталатын дәстүрлі Тони сыйлығы 69-шы мәрте табыс етілді. Бродвей мен әлемдегі жетекші театр сахналарының шеберлері төбе көрсеткен байқауда Ұлыбританиялық ардагер актриса мен америкалық жас жұлдыз бәйге алды.
Маусымның 7-сі күні өткен Тони байқауының марапаттау рәсіміне Бродвейлік және шетелдік танымал артистер, режиссерлер мен сценаристер қатысты. Биыл ең үздік театр актрисасы болып, аудиенция спектаклінде Ұлыбритания королевасы болып рөл ойнаған британиялық Хелен Миррен танылды. Ал үздік сахна актері жүлдесі бұл жолғы байқаудың тосын таланты америкалық Алекс Шарпқа табыс етілді. Ол ойнаған Түнді өлген иттің құпиясы атты аутизм құшыраған бала туралы спектакльдің өзі ең үздік қойылым жүлдесін жеңіп алды. Жолым болды деп ойлаймын. Жап жас болып осындай сыйлық алу деген король Лирдің рөлін жас күніңде ойнауымен бірдей дәреже деді Алекс Шарп. Биыл ең үздік мюзикл жүлдесі феминистік қызық үй қойылымына бұйырды. Америкалық Тони жүлдесі жалпы саны 20 номинация бойынша тапсырылады. Бүгінгі дүниенің бейнесі осындай. Хабарымызды веб-сайтымыздан, қалта телефон қосымшасы мен YouTube арнамыздан да көре аласыздар. Тағы жүздескенше, күн жақсы.